Соңғы кездері жаханда жихад сөзі жиі айтылатын болды. Арабтың бұл сөзіне біздің қоғамның да құлағы үйренді. Бірақ байыбына бармай жатып, жихад десе шошитын болды, дүрлігетін болдық. Жер жүзінде жарылған бомбалар мен жанкештілердің бейадами әрекетін жихад деп бағалайтын болдық. Өйткені исламға күйе жаққыштар мен әсіре діншілдер жихад сөзін тек соғыспен байланыстыратынды шығарды. Қасиетті Құранда жихад сөзі 35 жерде өткенімен 4 жерде ғана тікелей соғыс мағынасында келген. Сондықтан соңғы кездері теріс бағыттағы ақпараттың кесірінен көбі жихадты қару алып соғысу деп бір жақты түсінеді. Ал ислам танушыларының айтуынша жихад ең әуелі өзіңді түзету, ішкі дүниеңді, жүрегіңді тазарту. Болмысыңды қызғаншақтық, қанағатсыздық, сабырсыздық, жалқаулық, тәкаппарлық секілді күллі жаман қасиеттерден арылтып, олардың орнын көркем қасиеттермен толтыру. Қысқасы, нәпсіңмен әрдайым үздіксіз күрес деген сөз. Міне, кең ойламай, кем ойлайтын кейбір қандастарымыз қазір тар түсініктің шыңырауынан шыға алмай, отанын қорғап, отбасын асыраудың орнына қолға қару алып шекара асты. Қазір интернет, имам, скайп, шейхтардың дүдамал пәтуаларын тыңдаған кейбір жастарымыз жихад деп серияға аттанып жатыр. Ең алғаш көктемнің соңын ала бір топ кетті деп естіп едік. Енді міне 100-ге жуық қазақ балашағасымен Сирияда жүр дейді. Қалай кетті? Ол жақта не таппақ? Шиеттей балаларының тағдыры не болмақ? Нұрбек Бекбауға тізгінді бердім. Сонымен соңғы деректер Сирия жерінде жүздеген қазақ азаматының жүргенін айтып отыр. Олар Шам жеріне қалай кетіп қалды? Қандай жолдар арқылы жетті ол жерге? Балашағаларын шұбыртып шетелге шығып кетулеріне кімдер мүмкіндік берді? Біртіндеп түсіндіріп көрейік. Бізге белгілісі, бұл отбасылар Сирияға бір уақытта бәрі бірдей өре тұрып, дүрк көшіп кетпеген. Әуелі біреуі кеткен, араға бірер ай салып, оның соңынан бірнеше үлескен. Мұны әлгі жастардың ата-анасы да растап отыр. 2011 жылы ұлым тойға келу керек те. Кіші ұлымның тұрған, папа, мен достарыммен бәшесіп алдым, достарыммен келемін деді. Сол күннен бастап келген жоқ. Балам 2013 жылы 4 январда үйден шығып кеткен. Қандай жолдар арқылы кетті дегенге тоқталсақ, шекара бұзып теңіз кешкен ештемесі жоқ. Кәдімгі әуежай арқылы кеткен. Бір ай, екі айдан кейін звонок болып, қаяқта екенін бірақ айтылмайды. Бір звонокында Атыраудың нөмірі шықты, содан кейін Түркияның нөмірі деп. Бұлар билетті бірінші Түркияға алған. Себебі Қазақстан мен Түркия арасында визалық режим жоқ. Сапардың мақсаты деген бағанға туризм деп көрсетсең бол. Одан қалды. Бұлар жалғыз кеткен жоқ қой. Жанында елі, құшағында бала-шағасы болды. Мұндайда кім жаман ойлауы мүмкін? Бақыты Түркия, отбасымен кетіп барады. Ары кетсе турист деп қабылдайсыз. Шекара қызметіндегілер де солай ойлады. Мұнан түсінеріміз, Сирияға аттанғандар өздерінің пейілдерін былайғы жұрт біліп қоймасы үшін кішкентай жәудір көздерді бүркеніш ретінде пайдаланған. Қош, сонымен Шам жеріне қалай кетіп қалғанын, қандай жолдар арқылы жеткенін түсіндіргендей болды. Ендігі сұрақ, не үшін кетті? Бұларды кім арбады, қалай құрыққа түсірді? Не үшін кетті, не себеп деген сұраққа кей кісілер әлеуметтік жағдайдың төмендігін алға тарта береді. Алайда Сирияға кеткендердің көбі орта тап, ал енді бірі бақуатты отбасынан шыққан анықталып жатыр. Мұнан бөлек, бұл топтың Сирияға дейінгі жол шығынын қандай да бір шейх я әмір көтермеген, өздері қалтасынан төлеген. Бірнеше машина алып сатып сөйтіп жүрген тұғын. Білмеймін, ақшасы болғасын ба, қалтасында соны айналдырып, сол енді сол 4 январ күні балам жоғалғанда қалтасында 11 мың доллар ақшамен кеткен. Арбауға қалай түсті? Осы сұраққа жауап таппақ болып, Сирияға аттанғандардың әрқайсысын жеке-жеке зерттеп көргенбіз. Ешқандай діни оқу орнын бітірмеген ешқайсысы. Керек десеңіз, көбісінің намаз бастағанына жылда толмаған. Бұл кісілерге ең алғашқы ұстаз интернет еді. Сол жерде намазды қалай оқу керек, оразаны қалай ұстау керек дегендерді үйреніп жүрді. Сосын жылтың етіп шыға келетін сілтемені басып көрді. Сұмдық осы жерден басталды. Ауғанстан, Шешенстан, Дағыстан, соңғысы Сирия. Мұсылмандарды қырып жатыр, жойып жатыр деген сарындағы сюжеттерді көреді. Одан кейін чат арқылы бұған біреулер жазат, шолғат, улы уағызға елту осы кезден басталады. Мұндай уағыздар бір күнмен бітсе жақсы ғой. Таңды таңға ұрып тек осындай желіктіретін, елертетін тақырыптар айтыла береді. Тозақ, кәпірді қырып жою мәселесі ғана сөз болады. Апта бойы осындай әңгімені ғана тыңдай берген адамнан ескертеді дейді мамандар. Үш күнде
жаңағы адамның санасын түгелменен жаңағы өзгертіп басқа адам болып шығуына сондай бір жолдар бар екен. Оны кодтар дейді, арнайы бір кодтармен. Жаңа гипноздық жаңағы арбалып қалуы деп түсінгім келеді. Иншалла, мы жаждем смерти на этом пути. Яғни біз осы жолда иншалла шахид болуымыз келеді. Ше олардың берген сұхбаттарына, сөздерінен аятты оқығаннан байқауға болады. Сауатсыз жастар дінді терең түсінбейді. Тек қана сол жаңағы джихадқа қатысты, қаруға қатысты, немесе басқа мұсылмандарды жоққа шығаруға қатысты белгілі бір Құран аяттарын және пайғамбар хадистерін жаттап алған. Соларды ғана әбден бастарына тығып алған и сонымен ана жаққа белгілі бір жолдарды тауып кеткен. Сирияда жүргендердің екі сөзінің бірі джихад. Осы сөз естігенде көз алдыңызға не елестейді? Қару, соғыс. Бұл жастар да солай түсінеді. Алайда түпкі мағынасы басқа еді мұның. Дұрыс түсініктегі жихат ол ең әуелі өзіңмен күрес. Бойыңдағы қызғаншақтық, қанағатсыздық, сабырсыздық, жалқаулық, тәкаппарлық деген жаман қасиеттермен күреседі. Жихат деп елдің ішінде билікке қарсы қару қолдану, одан қалды басқа елдің заң жүйесін өзгертеміз деп қару қолдану, бұл мұсылмандықтың іштерінде исламда жоқ нәрсе. Біз ислам тарихын осы 1200 жыл тарихын оқыған кезімізде бұндай деректерге біз кездеспейміз. Сондықтан біз өкінішке орай біздің қазіргі азаматтарымыздың, кейбір діндар азаматтарымыздың саналарының ислам дінін дұрыс түсінбегені, олардың қате жолда жүргені өкінішке орай осындай бір шешімге алып келіп отыр оларды. Шектен шықпаңдар, соғыс кезінде жауларыңның өлі денелерін тілгілеп, көздерін ойып, мұрындарын кеспеңдер. Балаларды, әйелдерді, қарт кісілерді, ғибадатханалардағы адамдарды өлтірмеңдер. Пайғамбардың осы бір өсиеті Сирияда орындалып жатырмы? Жоқ. Сөзімізге мынау содырдың Асад әскерінің жүрегін жұлып ап, жеп жатқаны дәлел бола алады. Жиырма қазан. Францияның Алайн Жюлес басылымы Сирияның үкіметтік әскері Түркиямен шекарадағы Латакия қаласын басып алған содырлардың көзін түгелдей жойды деген ақпарат таратты. Террористердің арасында қазақстандық азаматтар көп деген дерек айтылуда. Қазақстаннан барған топ түгелдей қырылып қалды деуден аулақпыз, алайда тірі қалғандарын қайтеміз? Шиттей бала шағасын не етпекпіз? Біз Сирияға кеткендердің ата-анасы арқылы, жақын туыстары арқылы оларды туған еліне қайтару жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Елге келгенде олардың мәселесі жеке-жеке қаралады. Егер қандай да бір террорлық ұйымға кіріп үлгермеген және ешқандай қылмыс жасамаған отбасылар болса, оларға рақымшылық жасалады деген ниет бар. Жихад деді де өмірінде көрмеген, атын осыған дейін естіп білмеген елге аттанды да кетті. Ал артында аңырап ата-анасы, шұрқырап бала шағасы қалды. Біреу әкесіз, енді біреу бауырсыз, баласыз қалды. Олардың ендігі өмірі қандай болады? Мен сағындым ғой. Анашым деген сөзімді. Бауырларына оралшы. Сен елің Қазақстан ғой. Мақсат балам, енді егер көріп отсаң, аман есен семьяңа орал, қиналып жатыр семьяң. Кредиттер төленбей отыр. Немерем кішкентай ауырып, кеше бәлінсіздан кеше шығадық. Қал жағдайда кішкентай балам бір жастағы. Осындай қиындық болып жатыр семья жағдайымызда. Енді бал, не қыл дейім енді. Ағайын туысқан ел халқым, балдарларың қателескен балдар болса, елдеріңе оралыңдар, елдеріңе қайтыңдар. Намаз оқығанға ойладым, намаз бен жолында, діннің жолында жүр ғой деп. Мен тура мынандай деп ойлаған жоқ, мен тастап кетіп, өздері енді аман есен қайтып келсе екен деймін, азаматтарым ғой осы, мені асырайды деген. Әлі де Сирия жерінде қалып қойғандарды сыртқы істер министрлігі бар, ұлттық қауіпсіздік комитеті бар, Ливан, Түркия арқылы қайтарып алуға тырысып жатыр. Я, олар елге оралар, бірақ үлкен бір мәселе бар. Сергелдеңде жүрген жерлестеріміз үшін бастысы Сириядан шығу емес, соқыр сенімнен шығу болып тұр. Нұрбек Бекбаев, Апта кезеді.